Сәлеметсіңдер ме, 3-ші сынып оқушылары? Қазақ тілі 3-ші сынып. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз жақсы деген немене? Мұғалім Мұхаммадиева Меруерт Багдәулетовна. Жақсы деген немене? Что такое хорошо? Бүгінгі сабағымыздың мақсаты. Құрметті оқушылар, әдеттегідей жаңа сөздермен танысамыз және сөздердің дұрыс айтылуына назар аударамыз. Еңбекқор, ақылды, сыпайы, үлгілі, тентек. Произнеси правильно. Еңбекқор, ақылды, мейірімді, үлгілі. Мейірімді, добрый. Суретке назар аударамыз, балалар. Посмотрите на картинку. Суретте қандай бала? Суретте мейірімді бала. Добрый мальчик. Мен мейірімдімін. Сен мейірімдісің. Сіз мейірімдісіз. Ол мейірімді. Мейірімді бала үлкендерге, апаға көмектеседі. Балалар, келесі суретте еңбекқор балалар. Еңбекқор балалар жақсы жұмыс істейді. Мына суретте үлгілі бала, примерный мальчик. Мейірімді бала, еңбекқор бала, үлгілі бала, олар жақсы балалар. Оқылым тапсырмасы. Мәтінді оқып, жаңа сөздерді тап. Прочитать текст. В тексте найдите новые слова. Менің досым ауылда тұрады. Мой друг живет в ауле. Ол еңбекқор, ақылды. Еңбекқор, трудяга, умный. Ата-анасына көмектеседі. Помогает родителям. Сабақты жақсы оқиды. Он хорошо учится. Ол аяғы сынған құсқа көмектесті. Он помог птице, который сломал ноги. Ол мейірімді бала. Он добрый мальчик. В тексте найдите новые слова, которые мы сегодня проходили. Кәне балалар, бірге табаймыз. Бірге табайық. Еңбекқор, ақылды және мейірімді. Бұл жақсы балалар. Жақсы балалардың қасиеттері екен. Жарайсыңдар оқушылар. Келесі тапсырма жазуын тапсырмасы. Тиісті қосымшаны жалғап жаз. Ставьте нужное окончание. Нужное окончание внизу написано. Мен ақылды, мын. Мен мейірімді, мін. Ақылды. Сөзі жуан. Здесь добавляется твердое окончание мын. Мейірімдімін. Добавляем мягкое окончание мін. Сен еңбекқор, сың. Жуан. Қосымшаны жалғаймыз мына жерде, я? Твердое окончание. Сен үлгілі, сің. Үлгілісің. Бұл жерде жіңішке қосымшаны жалғаймыз, добавляем мягкое окончание. Арғарай осы тәртіппен жалғастырып жазамыз. Есте сақта, балалар. Есімізге сақтаймыз. Мен еңбекқормын. Сен ақылдысың. Как переводится сен ақылдысың? Ты умный. Сіз ұқыптысыз. Ол мейірімді. Добрый. Сау болыңдар балалар, келесі кездескенше.